Баршаңызға сәлем. Бүгін өте дәмді, жұмсақ, іші ылғалды, 10 минутта жасап, 15 минутта дайын болатын шоколадты бомба пирогының рецептісімен бөлісемін. Ыдысқа 200 мл сүт, 200 грамм қант, 4 ас қасық какао ұнтағын салып, барлығын жақсылап араластырамыз. 2 жұмыртқа қосып араластырып аламыз. Електен өткен 250 грамм ұн, 10 грамм қопсытқыш салып, барлығын жақсылап біркелкі етіп араластырамыз. Ең соңында 100 мл өсімдік майын құйып араластырамыз. Формамызды жақсылап майлап, үстіне массамызды құямыз. «180 градуста қызып тұрған пеште 15 минут пісіріп аламыз. Піскенің ағаш шпажкасымен тексерсеңіздер болады. Суығаннан кейін бетіне шоколадты паста жағып, қалауларыңыз бойынша құлпынаймен әсемдейміз. Тез дайындалатын, өте дәмді, жұмсақ, ылғалды шоколадты бомба пирогымыз дайын. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде жасап, пікірлеріңізді комментарияға жаза отырыңыздар. Ұнаса лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Сіздермен бірге болған Әйгерім.